Арал теңізін екіге бөліп тұрған Көкарал бөгетінде жарық пайда болып, кіші аралға қауіп төніп тұр. 2017 жылдан бері Тоспаның жағалауын су шайып, ақауы бар аймақтың аумағы 200 метрге жетті. Ал тұрмысы теңізге тәуелді аралдық балықшылар теңізден айырылып қаламыз ба деп алаңдайды. Кіші Арал теңізінің Сырдариядан алатын еншісі де азайып кеткен. Мәселен, жаз бойы солтүстік айдынға бір тамшы су тамбады дейді мамандар. Бұрынғы арал қалпына келмес, бірақ проблеманы тереңдетпеу үшін жасалған амалдар ұзақ мерзімге есептелмегесін, оларды тереңдетпеудің амалы жасалу керек қой. Сонымен бірге арал теңізіне байланысты проблема Қызылорда облысына ғана тиісті проблема емес, бұл дәлелдеуді қажет етпейтін деп ойлап жүреміз, бірақ қателесеміз ау осы. Әділбек Серікұлы тарқатады. Жаралмен үлкен теңізді бөліп тұрған Көкарал платинасы осы. Бір жағында шағаласы шулап, балығы туласа, өлі теңізде тіршілік жоқ. Осы ғасыр жобасы атанған платинаның екі жағында ондаған шақырымнан асатын бөгет бар. Бүгінде сол сыр беріп, Кішаралға қауіп төніп тұр. Кішарал сияқты жоба жер бетінде бұрын соңды болмаған. Сонау 2005 жылы теңізді екіге бөліп 13 шақырымды құрайтын Көкарал бөгеті салынды. Аңқасы кепкен теңіздің солтүстік бөлігі қайта суға толды. Өңірде экологиялық ахуал жақсарып тіршілік жанданды. Содан бері арада 15 жыл өтті. Ғасырға жететінде көрінген бөгет сыр берді. Мамандар сызат түскен жер жылдан жылға ұлғайып барады деп дабыл қағуда. 2017 жылы 112 метр тұрды. Одан кейін 2019-ға шейін кезде бұл 157 метр болды. Қазір 200 метрге апара-апар болды. Бұл осы процесс арманға өз жалғасын бола беретін болса, бөгет күшін өзін жояды. Ал мұндағы халықтың тұрмысы теңізге тәуелді. Кезінде үдері көшкен жұрт бөгет салынғасын туған жерге қайта оралып, ата кәсіпті нәсіп етіп отыр. Бірақ соңғы жылдары теңізге дәуір тартылып, балықшылардың да жағдайы мәз емес. Уақыт өткен сайын көптің көкейінде Кіші Аралдың ертеңі не болады деген уайым бар. Судың бар уақытында мына дамбыға соғып ататын су. Теңіз кәдімгі жарқырап көрініп ататын. Қазір жан жақтың бәрін қамыс басып кетті. Соған мүмкіншілігі болса, халыққа көмек жасап, мына дамбымызды дұрыстаса, шлезіміз дұрыстаса, ремонттап жіберсе дейміз енді. Соған көмек жасаса дейміз. Оның үстіне Кіші Арал теңізінің Сырдариядан алатын еншісі де жылдан жылға азайып барады. Мәселен, 2018 жылы теңізде 22,7 миллиард текше метр су болған. 2019 жылы ол 25 миллиард қалғайса, ал 2020 жылы судың көлемі бірден 4 миллиард текше метрге азайған. Былтыр бұл көрсеткіш тіптен 20 миллиард текше метрге дейін түсіп кетті. Биыл жазда аралға дариядан бір тамшы су құйылған жоқ. Оның үстіне қуаңшылық та кері әсерін тигізді. Қазір теңіздің тартылғаны соншалық, кейбір балық аулау учаскелері жұмысын тоқтатып, қаңырап бос тұр. Бұл Кіші Арал теңізінің 9-шы қарашалаң балық аулау учаскесінің аумағы. Қазір мұнда бірде бір балықшы жоқ. Өйткені теңіз жағалаудан 500 метрге дейін алыстап кеткен. Сондықтан жұмысшылар қазір теңізге апаратын жол салып жатыр. Балық шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлер осылайша қосымша шығынға батып отыр. Балықшылар қауымдастығының төрағасы теңіздің су үлесін жылдан жылға қыса берсе, аудандағы 10-нан аса балық өңдеу зауытының жұмысы тұралап қалады деп алаңдайды. Балықшылар қазір қиналып отыр. Дамбы салдық. 2 миллион, 3 миллионнан ақша шығарып мекемеден. Сөйтіп дамбы салып, өйткені 500 метрден жиек кетіп қалды. Енді ол балықты арқалап жақ қапты. Ел корзинаны сөйтіп жиекке шығарып өте қиын ғой. Сол себептен дамбы салып жатырмыз. Ол теңіздің бір өзінің бөлек лимиті болу керек қой. Сол лимитті ұстап теңізді, мына Кіші теңізді ұстап тұру керек. Дегенмен теңізге дейін жол салып балық аулауды бастаған учаскелер де бар. Бірақ су азайғалы су маржанын сүзген балықшылардан да маза қашты. Өйткені бұрынғыдай ауға түсетін мол олжа жоқ. Енді біз бала шағамыз немен асыраймыз? Осы тіршілігіміз. Теңіз қазір 200 метрге тартылып кетті. Бізге Арал теңізінде су жіберсе жоғарыдан, теңіз орнына келсе қайтадан. Мамандардың айтуынша Кіші Арал теңізі тұзданып барады, яғни ащы суда балық қоры азая береді деген сөз. Рас, былтыр Көкарал бөгетін қайта қалпына келтіру және солтүстік Арал теңізін сақтап қалу жобасы әзірленді. Онда Сырдариядан бөлек теңізге құятын қосымша үш арна қазу көзделген. Қарашалаң көлінен екі арна, тұщы көлінен бір арна салу қарастырылған. Бұл
жаңағы жоба жүзеге асырылған жағдайда су айналымы қалыптастырылатын болады. Сол арқылы және балық қорын сол жаққа ұлғайтуға мүмкіндік береді. Биылға осы жаңағы жобалық сметалық құжаттамасын мемлекеттік сараптамадан өткізуге республикалық бюджеттен қаржы бөлу мәселесі қарастырылды. Кіші аралдың тағдыры шешілетін жобаның құны 4,7 миллиард теңгені құрайды. Бірақ былтыр әзірленген құжат әлі мемлекеттік сараптамадан өтпеген. Үкімет қарауында жатыр. Ал мамандар су шайған көкарал бөгетін шұғыл нығайту керек деп отыр. Көкарал бөгетін нығайту, арал теңізін сақтап қалу мәселесі тезірек шешілсе екен деп. 2022 жылға республикалық бюджеттен ақша бөлінбесе, бұл өте қиын жағдай. Көкарал бөгеті жылып бітетін жағдайын бе 27 миллиардтан судан бір айырыламыз, экологиялық тепеңдікті тағы да жоямыз. Өте қиын жағдай. Кезінде миллиардтаған қаржыға салынған көкарал бөгетінің құны қазір 5 тиын боп тұрғаны қынжылтады. Қорқыншысы теңізден қатты толқын ұрса, бөгеттің осал тұсын су жығып кетуі әбден мүмкін. Ал жергілікті халық теңіздің солтүстік бөлігінен айрылса, онда ол тіршілік мүлдем тоқтайды деген сөз. Қызылорда облысынан Әділбек Сергұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Апта.